Сенің жынды класстастарың. Айдана тақыр басып болған жарысады екен. Медет, тыныш. Ей, Асқар. Мал жемейді оны. Шөпті тек сиырлар жейді. Сиырлар? Иә. Гауһар. Арке. Мынау біздің болашақ үйіміз, болашақ отбасымыз. Сен, Атамның басы. Ал мынау біздің атамыздың басы. Ей, болды. Апай, маған да осындай кітап беріңізші. Неғып менікінен ақша шықпай жатыр? Дней войны придумал. Все, жақсы, Медет, бір минутта, тезірек. Абруна, Заполя, Айттым ғой, ағай, оқи алмайды деп. Ағай, бұл менің ана тілім емес. О!